Алматы қаласының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин жаңа пневмониядан кісі өлімінің көп болатынын айтты. Оның айтуынша, жаңа пневмонияның қауіптілігі өте жоғары. Ол белгісіз пневмонияның таралу себебін Корея технологиясы арқылы анықтап жатқанын жеткізді. Себебі бұл аурудан адам өлімі жиі тіркеледі екен. Елімізде соңғы тәуліктің ішінде 2 өкпесі қабынған тағы 6 науқас көз жұмып, 571 адам ауруханаға жатқызылған. Бекшиннің айтуынша, пневмонияның белгісіз түрі талай жанның денсаулығына қауіп төндіруі мүмкін. Алматы қаласының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин пневмониядан кісі өлімі көп тіркеледі деп қауіптеніп отыр. Алматы қаласының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин: "Біз кореялық әріптестеріміздің технологиялық мүмкіндігін пайдаланып жатырмыз. Бір панельде COVID-19 жедел респираторлық вирустың 7 түрін, тұмауды әрі пневмонияны тудыруы мүмкін түрлі бактерияларды орнатуға болады. Өткен аптада біз осындай 38 зерттеу жұмысын жүргіздік. 15 жағдайда пневмонияны бактериялар тудыратынын анықтады. Қалған жағдай адамның өзін-өзі емдеумен байланысты болды" деді. Шынында да елімізде 2 өкпесі қабынғандардың саны күн сайын көбейіп, науқас саны 26 мыңнан асып жығылды. Пневмонияға 571 адам шалдығып, 6 адам қайтыс болды. Жалпы 301 адам пневмониядан көз жұмған. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.